Кіндігімнің жасқаны, тамған жерім ауылым, шабытымның асқары, самғаушы еді ауылым. Жастығымның куәсі, шырқыраған ауылым, жусаны мен жуасы, бұрқыраған ауылым. Деп ағаларымыз жырлағандай, сол ауылдың кереметін өз көзіммен мен, Хамит Жансая 7 Б класының оқушысы, осы жазда көріп қайттым. Сол көрген әсерімді жүрегіме жеткізгелі отырмын. Мен осы уақытқа дейін қалада туылып, қалада өсіп, ауылдың бар қызығы мен қиыншылығын білмей келіппін. Ата-әжемнің ауылына барып, таңертеңнен кеш батқанға дейін өмірлерін көріп, сол өмірлеріне өзімнің үлесімді қосып, үлкен әсер алып қайттым. Бұрын бір-екі күнге барып қайтып кететінмін. Бұл жолы мектептің жазғы тапсырмасы бойынша 2 апта болып ерте тұрып, ата-әжемнің малдарын айдасып, кешке қарсы алып, қысқы дайындыққа шөп жинасып біраз көмектестім. Су тасып, үйректерді бағып, әжеме жәрдемдестім. Саған жырдан сый арнаған, қиял құсын қуған жерім. Туған жерін сүйе алмаған, сүйе алар ма туған елін деп. Бәкір Тәжібаев атамыз жырлағандай, туған елді, жерді, ауылды сүюге шақырамын.